Бастай береміз, иә. Саламатсызбы, мен ЖМ 819 группаның студенті Назарбекова Балауса боламын. Бүгінгі тақырыпта біз практиканы өкпе аускультациясын жүргізетін боламыз. Яғни өкпе аускультациясын жүргізбестен бұрын біз пациентпен таныс боламыз. Мен сіздің практика дәрігеріңіз Назарбекова Балауса боламын. Біз бүгін сіздің өкпе аускультациясын жасау барысында, яғни тыныстың дұрыс естілу-естілмеуін, шуларды дұрыс естілуін білетін боламыз. Яғни біз өкпе аускультациясын жасау барысында бізде бөлме қалыпты температурада жылы болуы тиіс. Және де ваниндоскоп пен стеноскоп бізде осы бөлме температурасына байланысты жылы болу керек. Егер де бізде ол салқын болатын болса, біз оны қолмен жылыту арқылы оны жылытып алатын боламыз. Және де біз өкпе аускультациясын жасау барысында пациенттің рұқсатын сұрап болғаннан кейін біз өкпе аускультациясын бастаймыз. Яғни өкпе аускультациясын бастайтын кезде бізде ол бұғана шұңқырына тыңдалынады. Яғни пациентке біз демалмауын сұрайтын боламыз. Демалыңыз. Дем шығарыңыз. Демалыңыз. Дем шығарыңыз. Одан кейін бізде осы жерде бұғананы көріп тұрмыз. Яғни бұғанаға біз